оңалту және банкроттық туралы заңды кері қайтару керек. Бүгін мәжіліс депутаты Алмас Тұртаев үкімет басшысының атына осындай сауалын жолдады. Аталған құжат өткен жылдың соңында мәжілісте мақұлданып сенатқа жіберілген болатын. Бірақ заңда жеке тұлғалардың мүддесін қорғау ескерілмеген, яғни олардың кәсібін банкрот деп тану туралы норма жоқ. Заңды дайындаушы Қаржы министрлігіне Ақ жол партиясы бірнеше рет ұсыныс айтқанымен тиісті норма ескерусіз қалыпты. Дамыған елдердің тиісті заңдарында жеке тұлғалар банкроттығына арналған арнайы бөлім бар. Соның арқасында бизнесін ашып, кейіннен банкротқа ұшырағандар мемлекет қамқорлығында болады. Яғни кәсіптерін қайта дөңгелетуге мүмкіндіктері бар. Мұндай заңды норма көрші Ресейде де қабылданған. Кеден одағы аясында біздің азаматтарымызға сол елге барып бизнес ашқан әлдеқайда тиімді. Сол себепті мұны кейінге қалдырмай, дәл қазір іске асыруымыз керек, деді депутат. Өкініштісі, Ақ жол партиясының осындай нормаларды Қазақстан Республикасының заңнамаларына енгізу туралы ұсынысына Қаржы министрлігі бұл механизмді 2016-2017 жылдары енгізуді жоспарлап отырған. Жалпыға бірдей табысты декларациялауды енгізгеннен кейін ғана қарастыруды мүмкін деп мәлімдеді. Бірақ ол уақытқа дейін үш қысты өткізуіміз қажет. Алайда несие алып қайтара алмай балалармен далада қалған азаматтарымыз 2016 жылға дейінгі жағдайлары, өкінішке орай, олардың қажеттіліктері ескерілмей отыр.